дегенмен өкінішке орай екінші кездесуімде өзбекстандық Хасанбек Исматовқа жеңіліс таптым. Басты келген мақсатым олимпиадаға лицензия алып азия ойындарын жеңімпаз атанғым келген. Өкінішке орай ол мақсатыма жете алмадым. Енді қатер көзінен болды. Білмеймін, бірінші раундта жақсы ойнаған сияқты едім. Дегенмен бірінші раундта төрешілердің барлығы қарсылас тарапқа берді, сосын тактикам дұрыс орындай алмай қалдым. Планның барлығы өзгеріп кетті. Енді жарыс жолында қалған біздің боксшыларға тек қана сәттілік тілеймін. Алла қаласа еліміз әнұран шырқатып көк байрағымызды көкке қалықтатсын, лицензиялар көп алсын. Дегенмен өкінішке орай жеңіліс таптым. Маған жанкүйер болып қолдау көрсеткен барлық жанкүйерлерге, отбасыма, бапкерлеріме алғыс айтамын. Енді спорт болған соң бірде жеңіліс бірде жеңіліс болады. Өкінішке орай жеңіске жете алмадым. Алла қаласа келесі жақын жеңістерін қуантамын.